Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қазалда Ғани Мұратбаев атындағы мемориалдық музейде ауданның құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының құрметті жолшысы Ботабай Рыстуғылға арналған бұрыш ашылды. Танымдық шарада текті толғаның тұяғы туралы естелік әңгімелер айтылып, ел игілігі үшін жасаған шарапатты істері сөз болды. Утабай Рыстуғыл саналы ғұмырын теміржол саласына арнаған құрметті теміржолшы. Алғашқы еңбек жолын Қазал локомотив депосында машинист көмекші болып бастаған ол іскерлігі мен еңбек қорлығының арқасында депо бастығы лауазымына дейін көтерілді. Сондай-ақ қалалық поселкелік және аудандық партия комитеттерін басқарған. Ал 2001-2010 жылдары Қазақавтожол Қазал аудандық бөлімінің басты қызметін абыроймен атқарып зейнетке шықты. Сыр шайыры Қарасақал Ерімбет пен Шығыстың жарық жұлдызы Ғани Мұратбаевтың ұрпағы ауданның қоғамдық өміріне де белсене араласып көптеген игі ұйтқысы болған. Ботекеңнің кемеңгерлігі, өзінің мықтылығы, азаматшылығы, патриоттығы барлығы да осында, осы елді жұмылдыра отырып, осында ел басқарған азаматтарды осы бақытқа қарай бейімдеп, осы іс-шараның барлығын өткізуге өзінің бар тіршілігінің бәрін сарп еттім десем қателеспеймін. Осы Ғани Мұратбаевтың музейінің қайтадан жаңғырып, осындай жағдайға келуіне де Ботекең қалада әкім болып тұрған кездерде үлкен өзінің еңбегін сіңірді. Темірдей тәртіпке бағынған теміржолшы ұйымдастырушылық, іскерлік қабілетімен елесінде қалды. Атап айтсақ, 1992 жылы Жанғожа баба кесенесін салуға, Ғани Мұратбаевтың мерейтойын өткізуге және музейдің қалыптасуына айрықша еңбегі сіңді. Міне, туған жерді түлетуге үлес қосқан Ботабай Расығолының құрметіне арнап, Ғани Мұратбаев атындағы музейде арнайы бұрыш ашылды. Ауданымыздың әлеуметтік экономикасының дамуына сүбелі үлесін қосқан азаматымыз, елдің арда азаматы, үлкенге құрмет көрсеткен, кішіге ізет көрсеткен Ботабай Расығолының атында бұрыш ашқалы отырмыз. Әрине, бұның мақсаты ағамыздың өткен өнегелі жолын, өзінің ізденімпаздығымен, өзінің талапшылдығымен, өзінің білікті білімімен осы елге қадірлі болған. Нәтижесінде туған жері Қазал ауданының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының құрметті темір жолшысы, Қазақстан Республикасының автокөлік жолшысы үздік белгілерімен марапатталып, елге кейінгі ұрпақ өндеріне өнегелі із қалдырған. Тағылымды шарада аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Орызғары Бекпаныф жары Орынкүл Рыстығылыба және замандастары сөз сөйлеп, Ботабай Расығолы туралы естеліктермен бөлісті. Іскерлігінен бөлек адамгершілік қасиеттеріне тоқталып, өскелең ұрпаққа үлгі етті. Оның көп үлгілі істері болды. Отанның берген қызметін атқарып, отанның да құрметті сыйларын алды. Біз оны жасы кісіпті да үлкен қылып сыйлайтын едік. Ортамыздағы біздің басшымыз еді, жолдастар арасындағы. Соны тыңдайтын едік. Оның істеген ісі, оның досқа, ағайынға, туға деген жүрегі тілмен жеткізу қиын. Утабай Рыстуғыл өн бойына сан өнерде тоғыстырған ерекше талант иесі еді. Оның домбыра, мандарин аспаптарында ойнап, ән салатын және аңшылық қасиеті бар. Экспозициялы көрмеде 5 аспап маманның домбырасы, атабзелдері және жұмыс бөлмесінде пайдаланған заттар мен киімдері қойылған. Оның ғибратты ғұмыр жолы өскелең ұрпақ үшін үлгі өнеге. Әкімдер Лутаев, Рамазан Жүсіпбек, Қарат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қазал ауданынан.